Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 2-9 есеп, 8 сынып, алгебра мектеп баспасы. X-тің қандай мәндерінде берілген өрнектердің мағынасы болады? Сонымен біріншісі, түбір астында 3x берілген. Біз білеміз, түбір астында 0 шығады, немесе 0-ден үлкен сандар, оң сандар демек. Демек, біз теңсіздік құрамыз. 3x үлкеніне тең 0. Осыдан x-ті табатын болсақ, үлкеніне тең 0-ді 3-ке бөлеміз. X үлкеніне тең 0-ден болады. 0-ді санға бөлсек 0 болады. Санды 0-ге бөле алмаймыз. Сонымен жауабын жазамыз. Жауабы X үлкеніне тең 0 десек болады, немесе интервалымен жазатын болса X тиісті тік жақша қоямыз. 0-ден плюс X-ке дейін деп жазсақ болады. Екеуі де дұрыс болып саналады жауаптың. Екінші себебі, түбір астында минус 3x. Сонымен минус 3x үлкеніне тең 0 дейміз. X табатын болсақ үлкеніне тең. Үлкеніне тең еткен минус 3-ке бөлейін деп тұрып, теңсіздік белгісін қарама қарсы таңбаға ауыстыруымыз керек. Демек x кішісіне тең болады. 0 бөлінген минус 3. Теріс санға бөлгенде теңсіздік қарама қарсы таңбаға ауысу керек. Сонда x кішісіне тең болады 0-ден. Демек жауабы x кішісіне тең 0, немесе x тиісті минус шексіздіктен 0-ге дейін 0-ді қоса алғанда болады. Сонымен үшінші себебі, түбір астында минус x. Демек, минус x үлкеніне тең 0-ден болу керек, яғни минус 1-ге бөліп жіберем теңсіздіктің екі жағында, сонда x кішісіне тең 0-ден болады. Демек, жауабы x кішісіне тең 0, немесе x тиісті минус шексіздіктен 0-ге дейін 0-ді қоса алғанда тік жақша болады. Төртінші себебі, түбір астында x минус 5, демек x минус 5 үлкеніне тең 0 болу керек. Осыдан x табатын болсақ, минус 5-ті қарама қарсы таңбамен теңсіздіктің оң жағына ауыстырамыз. X үлкен 5-тен. Демек жауабы x үлкеніне тең 5-тен дейміз. Немесе x тиісті 5-ті қоса алғанда плюс x-ке дейінгі аралық. Демек 5-ті немесе 5-тен үлкен санды қоямыз деген сөз. Мұнда 5-ті қойсақ 0 шығады, ал 5-тен үлкен санды қойсақ оң сан шығады түбір астынан. Және 5-ші себебі, түбір астында x плюс 9. X плюс 9 үлкеніне тең 0 дейміз. X үлкеніне тең плюс 9 минус 9 болып ауысады. Немесе теңсіздіктің екі жағынан да 9-ды азайттық деп ойласақ та болады. Сонда жауабы бізде x үлкеніне тең минус 9 деп берсек болады. Немесе x тиісті минус 9-ды қоса алғандағы плюс шексіздікке дейінгі аралық. Және 6-ші себебі, түбір астында 7 минус x. 7 минус x үлкеніне тең 0. Минус x-ті мен оң жағына ауыстырайын, сонда x кішісіне тең 7-тен болады. Немесе оны керісінше жазсақ та болады. X кішісіне тең 7 деп айырмашылық жоқ. Сонда жауабы бізде x кішісіне тең 7, немесе x тиісті минус шексіздіктен 7-ге дейін 7-ні қоса алғандағы аралық. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.